Басеке? Иә? Не? Айлық жөнінде сөйлесейін деп едім. Кешіктіріп жатыр ма не? Жоқ. Енді? Мына қасында Досбол екеуміз білесіз ғой? Иә? Екеуміз бір универді бітірдік. Дипломды бірдей алдық. Жұмысқа да бірдей кірдік қой енді, білесіз. Соза бермей, нақтысын айтшы. Басеке, Досбол екеуміздің жасап отқан жұмысымыз бір. Бірақ неге оның айлығы 150 мың теңгеді, ал менікі 100 мың ғана? Түсінікті. Анау жерді қазып жатқан тракторды көрдің бе? Қайсы, анау ма? Иә. Иә. Не істеп жатқанын біліп келсең, айлығыңды көтерем. Болды ма сонымен? Болды. Болды қазір. Алло. Иә, кабель күтіп отырмыз, алып келіңдер тез. Басеке, Иә? ана трактор жерді қазып жатыр екен. Сал. Жерді қазып атқанын өзім де көріп тұрмын. Не үшін қазып жатыр? Білмедім оны. Қаз, біліп келесің ғой. Мұрат, Ау, Басеке! жігіттерді алып келесі объектіге бара беріңдерші. Болды! Адам жетпей жатыр. Жігіттер, давай, жиналам. Басеке, анау, труба жүргізіп жатыр екен. Қандай труба? Оны сұрамадым оны. Қазір мен біліп келесің. Жарайды, ұлан. Болды, бармай-ақ қой. Жарайды. Досбол, Ау, Басеке! бері келші. Бергезей. Иә, айта беріңіз. Анау жерді қазып жатқан тракторды көрдің бе? Иә, Не істеп жатқанын біліп келші. бол. Екеуің бір универде оқыдыңдар ма? Бір универ былай тұрсын, бір группада оқығанбыз екенбіз. Басеке, Иә? қазып жатқан кемпи құрылыс компаниясы екен. Қазуды бүгін бастапты. Су құбырын жүргізбекші екен. 3 ай шамасында бітіп қаламыз дейді. Басы мына Қазбек би көшесінен бастап, аяғы мына Болды, Байтұрсынов рахмет. Қалай? Енді түсіндің ба? Ой, Басеке, енді бәрін біліп кел деп айтпадыңыз ба маған да енді ол? Ұлан, сен олай қателеспе. Досбол екеуіңе бірдей тапсырма бердім. Жоқ, дұрыс қой енді, бірақ толық бәрін біліп кел деп айту Ақымақ бас екі аяқтың соры деген. Сен Досболмен оқыдың ба? Америкада оқыдың ба? Мәселе онда емес. Маңыздысы қалай оқыдың? Міне сонда. Басеке, тағы бір шанс беріңізші. Асханадан барып шайып кеш. Болды қазір. Басеке, не болып жатыр? Мына жігіт кім болады саған? Досым ғой? Досым дейсің? Досың сен туралы біраз қисық әңгімелер айтып жүр ғой? Қойыңыз. Иә? Қателесіп тұрған боларсыз. Жоқ, сен туралы айтты. Ол менің жан досым ғой? Білмеймін, өзің біл. Мүмкін емес. Басеке, шай жоқ екен. Асхана ашық тұрған жоқ па? Ашығына ашық тұр ғой. Ремонт жүріп жатыр екен. Ақыр кіргізбейді ғой дедім да. Қайтып келе салдым бері қарай. Досбол, сен алып келші шайды. Жарайды. Бәрі ремонт болып жатыр ғой, бармай қой. Досбол қандай жігіт? Жақсы. Досым ғой. Досым дейсің? Досың сен туралы біраз әңгімелер айтып кетті ғой? Қойыңшы. Иә? Не дейді сонда? Білмеймін. Ұнамады айтқан сөздер. Қой, бәрін айтып қойды ма не? Білмедім. Бірақ жаман айтты. Негіз бар ғой, Басеке. Өзіміз болып қалдыңыз ғой. Ашығын айтайын. Бұл бар ғой, таза жағымпаз ғой негіз. Өзіне плюс жинау үшін досын сатады. Мен артынан жамандағанша бетім айтпай ма кеп? Дұрыс емес ғой. Айтыңшы, Басеке. Соны айтам да? Таза шакал екен бар ғой, Әйтпесе бір универде оқыдық. Бір жатақханада жаттық. Бір нанды бөлісіп жеп жүрдік. Үшін менің көп айлық алады, жағымпаз десе. Бүгін мақыл мен жамандады ма, мен демей қояйын. Бірақ ертең бұл сізді жамандайды. Универде жүргенде сондайды ғой.
Бәсе? Неге берілген тапсырманы орындап келе береді десем? міне басеке. Шайды қайдан алдың? Асханада ремонт болып жатыр еді ғой. Иә, ремонт болып жатқаны рас. Сол жерден шайнек пен бокалды алдым да артындағы дүкеннен қайнаған су құйып алып келдім. Ұлан, енді түсінген шығарсың, айлықты не үшін аз алатыныңды. Жалғауға жолықсаң, сылтаудың астында қаласың деген. Так, былай болады. Ұлан, бүгіннен бастап қызметің бір саты төмендеп, қарапайым жұмысшы боласың. Айлығың 80 мың теңге. Дос болдық ше. Өзің айтқан шакал досың, Ә, енді сенің бригадирің болады. Айлығын 200 мыңға көтерем. Түсінбедім басеке. Кім шакал? Ұлан, дос деген бетке айтады. Қалғанын өзің түсіндір. түсіндіргенде мен жай әзілдеп айттым Досик. Ай, досым-ай. Не дейін саған? Ақылды болу төзімнен, ақымақ болу өзіңнен деген. Барыңа қанағат қылсайшы. Досик, кешірші, мен